Жаханнан бірер ақпар, Германияның Реклингхаузен қаласында жүк пойызы екі баланы қағып, жүздеген метрге дейін сүйреп тастады. Салдарынан бір бала көз жұмды, тағы біреуі ауруханада жатыр, тергеу басталды. Жас шамасы белгісіз. Бұл жағдай неге және қалай болды деген сұраққа қазір ешкім тап басып жауап бере алмайды, әрі бұл ештеңені шешпейді. Ата-аналарға осы қайғыны көтере алатындай күш-қуат берсе екен деп тілеймін. Ауруханада жатқан баланың амандығын тілеуден басқа амалымыз жоқ.